Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Қазыбек би ауданында алимент төлемегендердің саны 5000-ға жеткен. Олардың мыңнан астамының қарызы 1 миллион теңгеден асып кетіпті. Кадеттер әскери қызметкерлердің жұмысы және тұрмысымен танысты. 200-ден астам мектеп оқушысы 52-859 әскери бөлімі базасында 2 күндік далалық әскери оқу-жаттығу лагеріне қатысты. Қарағанды қаласы әкімінің кубогы үшін жасөспірімдер арасында баскетболдан ашық турнир бастау алды. Жарысқа 12 мен 13 жас аралығындағы спортшылар қатысуда. Қазыбек би ауданында алимент төлемегендердің саны 5000-ға жеткен. Олардың мыңнан астамының қарызы 1 миллион теңгеден асып кетіпті. Прокуратура бұл мәселені шешудің жолдарын қарастыруда. Жұмыспен қамту орталығында олар үшін қалалық еңбек жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Мамандар парызын өтей алмаған азаматтарға жұмыс тауып бермек. Не учился ни на кого, самоучка. Но вам предложили курсы? Ну сейчас только документы заполняем, сейчас предложат. Вообще, услышали про эту акцию, сразу решили прийти? Ну конечно. Юрий Паника автослесарь болып жұмысқа тұрғысы келеді. Бұл азамат алиментін төлеу үшін жұмыспен қамту орталығына өз еркімен келген. Юрийдің мойындағы миллион теңге төлемақы көптен бері тұр. Биыл қызы 10-ға толады. Юрий сонда бірде бір рет алимент төлемеген. Прокурорлар оларды міндетті қарызын қасақана өтемейтіндер дейді. Осына жұмыссыз жандарға көмек беру үшін қалалық жұмыспен қамту орталығында еңбек жәрмеңкесі өткізілді. Многие алиментчики. Көптеген борышкерлер сол төлемді төлемейді, себебі ақша табатын жұмысы баласына төлейтін ақшасы жоқ. Біздің мақсат оларға жұмыс тауып беріп, тұрақты жалақы алуына жағдай жасау. Енді міне солардың біраз жұмысқа тұрып жатыр. Қазыбек би аудандық прокурорының пікірінше, мұндай алиментін төлей алмағандар жетіп артылады. Алимент төлемегендердің саны 5000, ал заңнан жалтаратын проблемалы алиментшілердің саны 1000-нан асады. Олардың бәрі заңды дұрыс орындамағандар үшін әкімшілік қылмыстық іс қозғалады. Ал жазықсыз адамдар жазаламай, керісінше оларға жұмыс тауып беру қажет. Атқару өндірістер бойынша жаңа бізге бүгін мысалы өткіземіз, жұмысқа тұрғызамыз, сот орындаушылар. Жеке сот орындаушылар бізге 3 айда бір хабарлама беріп тұрады. Осынау тұрған кісі жұмыста әлі жүр, немесе кетіп қалды деп, сосын себептерін бәрін қарап отырамыз, біз анализ өткізіп, оны қарап отырамыз. Бұл бір разовый мероприятие емес, оны тексеріп отырамыз жылдың аяғына дейін. Алиментін төлей алмай жүргендердің көпшілігі баласының әкелік жауапкершілігінен қашпайды. Дегенмен олардың жағдайы әртүрлі. Мысалы, Сергей Мельников алиментін уақытында төлеп тұрған. Жоғары оқу орнында оқитын қызының оқу ақысын төлеуге де өзі көмектескен. Ал өзіне бірнеше рет ота жасатқан соң жұмыстан шығып кеткен екен. Жұмыспен қамту орталығында Сергейге күзет агенттігінен жұмыс табылды. Рано или поздно все равно придется платить. Ертеме кешпе бәрібір қарыздарын төлейсің. Екіншіден ол өз балам. Өз баламнан қалай қашамын. Мен балама 21 жасына дейін көмектесуге міндетті болсам, одан кейін де көмектесе беремін. Ал алимент төлегісі келмей қашып жүргендердікі қателік деп санаймын. Оған қоса заң да қатал. Жыл басынан бері қалалық жұмыспен қамту орталығына 6000-нан астам адам келеді. Оның 400-і сәтті түрде жұмысқа тұрып жатады. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасын талқылады. Дөңгелек үстел жиынына қатысушылар алғашқылардың бірі болып жаңа әдебиеттермен танысты. Білім ордаларының кітапханаларына жеткен 18 кітаптың ішінде философия, психология, әлеуметтану, саясаттану, менеджмент, антропология мен журналистика бойынша ғылыми жұмыстар бар. Қарағанды техникалық университетінің студенттері мен оқытушылары антикалық кезең мен орта ғасыр философиясын әлеметтану мен дін тақырыбындағы әлемнің ең үздік оқулықтарымен танысудың теңдессіз мүмкіндігіне ие болып отыр. Бұл жөнінде дөңгелек стол жиында да айтылды. Кездесу барысында қазақ тіліне аударылған жаңа кітаптардың алғашқылары көпшілікке таныстырылды. Барлығы 17 атаулы әдебиет 1485 данада. Аталмыш білім ордасы осыдан бірнеше күн бұрын ғана ұлттық аударма орталығынан шыққан кітаптарға ие болған алғашқы университеттердің қатарында. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында елбасымыз біздің мақсатымыз айқын, бағытымыз белгілі. Ол ең алдымен дамыған 30 елдің қатарына қосылу деген болатынды. Сол мақсатты орындау барысында Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің
мына студенттерді, оқытушылар қауымы да мына елбасымыздың мына бағдарламасымен шыққан 18 оқу құралын қол жеткіздік. Енді амандық болса мына оқу барысында осы тіл біліміне кіріспе, тіл және мәдениеттілік коммуникация оқу құралдарын оқу жүйесінде қолдануға мол үлес қосамыз деп отырмыз. Дөңгелек үстел жұмысына профессорлар мен доценттар, салалық кафедралардың меңгерушілері мен магистраттар, студенттер қатысты. Шара барысында дүниежүзінің ең үздік оқулықтарының қазақ тіліне аударылып, басылып шығу мемлекет басшысының тікелей бастамасының арқасында іске асқандығы аталып өтілді. В рамках реализации нового проекта рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті алғашқылардың бірі болып 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған 1500-ға жуық кітапты алып отыр. Біз техникалық мамандықта білім алып жатсақ та, гуманитарлық бағытта даму біздер үшін өте маңызды. Сол себепті де барлық студенттердің атынан мемлекет басшысына алғыс білдіремін. Жиынға қатысушылар кей оқулықтардың мазмұнына қысқаша тоқталып та өтті. Сол арқылы олардың ерекшеліктеріне талдау жасады. Сондай-ақ қатысушылар бұл жұмыстардың нәтижесінде қазақстандық жоғары оқу орындарының студенттері әлемдік ғылым жетістіктеріне қол жеткізіп, жаңа сапалық дайындық деңгейіне жететініне сенім білдірді. Айжан Ералқызы, Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды экономикалық университеті руханият ең басты экологиялық тәрбие атты акция ұйымдастырды. Онда тұрғындар кешенді рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша сұрақтарға жауап беріп, сыйлықтарға ие болды. Ел арасында рухани жаңғыру, туған жер бағдарламаларының танымалдылығын арттырып, ары қарай өркендету қажет. Сондықтан осынау жобалар жайында қала тұрғындарына түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жастардың пікірінше, мұндай акция жиі жалғасса, жергілікті тұрғындар экологияға назар аударады деген сенімде. Халықтың алдында өлең айтып, билеп, өнер көрсетеміз өзіміздің салт-дәстүрімізге байланысты. Патриоттық әндер, қазақ салт-дәстүріне байланысты билер билейміз, және көптеген конкурстарда ұйымдастырылады. Рухани жаңғыру кешенді бағдарламасы тәрбие және білім атамекен рухани қазына ақпарат толқыны атты 4 кіші бағдарламаға бөлінеді. Ұйымдастырушылардың пікірінше осы тақырыптарда әлеуметтік желіде де сауалнама жүргізілген. Онда 30 адам қатысып, 3 жеңімпаз таңдап алынды. Біз әлеуметтік желілерде сауалнама жүргізген болатынбыз. Сол сауалнаманың нәтижесін жариялаймыз және қала тұрғындарын осы рухани жаңғыру бағдарламасын туған жерге деген сүйіспеншілік, киелі жерлерді және 100 жаңа есімдер туралы еліміздің рухани құндылықтарын насихаттап, болашақ өсіп келген жастарды патриоттық сезімге, туған жерге деген сүйіспеншілікке тәрбиелеу мақсатында жүргізіп отырмыз. Шара соңында сұрақтарға дұрыс жауап берген жеңімпаздар марапатталды. Оларға естелік сыйлықтар мен алғыс хаттар тапсырылды. Тұрғындардың көпшілігі сұрақтарға дұрыс жауап берді дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандыда Арман халықаралық фестиваль байқау өз мәресіне жетті. Байқау барысында талантты балалар қазылар алқасын жарқын және есте қаларлық нөмірлермен таң қалдырды. Аталмыш іс-шара қайырымдылық мақсатында ұйымдастырылған. Нәр ағашы халық күйін тебірене орындап жатқан номер 58-ші мектептің 3-ші сынып оқушысы Жанерке Екпін. Дәл осы шығарманың арқасында Арман халықаралық қайырымдылық фестивалінде жас домбырашы 1-ші дәрежелі дипломға ие болды. Жанерке сахнаны жақсы көргендіктен болашақта әнші болуды армандайды. Маған домбыра тартқан ұнайды. Мен осы байқауда нәр ағашы күйін орындадым.
Байқауды Рух Евразиялық ғылыми практикалық 16 орталығы ұйымдастырған. Бірнеше жылдар бойы аталмыш орталық әртүрлі конкурстар өткізіп, балалардың өнерге деген сүйіспеншіліктерін арттырып келеді. Фестивальға қалалық музыка мектептерінің оқушылары қатысты. Балалар бишілер, аспапта ойнайтын балалар, жаңағы көптеген мамандықтағы музыканың школдарда оқитын балалардың сол сайысы болып жатыр. Жақсы ойнағандарына, жақсы баға, кішкене орташалары да бар, бес те бар, төрт те бар. Сондай-ақ Арман фестиваль байқауы Қарағанды балет мектебінің балет мейстері Валентина Ипатованың 100 жылдық мерейтойына арналды. Барлық жиналған қаржы қайырымдылық шараларына жұмсалатын болады. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызға оңтүстік Қазақстаннан келген 40 жас сарбаз әскер қатарына алынды. Олар отан алдындағы борыштарын орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 52-859 әскери бөлімінде өтейді. Мұнда болашақ жауынгерлерді салтанатты түрде оркестрдің сүйемелдеуімен қарсы алды. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 52-859 әскери бөлімі тағы 40 азаматпен толықты. Саналы түрде сарбаз атануға қадам басқандардың бірі Сәбит Сүлейменов. Ол Түркістан қаласының тумасы. Жастайынан әскери өмірге қызығушылықпен қараған Сәбит азаматтық борышын абыроймен өтеп шығуға уәде етті. Кішкентай кезімнен армандайтынмын төтенше жағдайды осы адамдарды құтқаруда ерлік жасауды армандайтынмын. Қазіргі уақытта әскери бөлімде 200-ден аса сарбаз азаматтық борыштарын өтеу үстінде. Олар бір жыл ішінде әскери қызметке және берілген тапсырманы жедел түрде орындауға үйренеді. Сондай құтқарушы мен жауынгерлік қасиеттерді меңгереді. 52-859 әскери бөлімінің командирі полковник Серік Алтынбекұлы жаңадан қосылған жас сарбаздардың әрқайсымен жеке танысты. Сабақтар өткізіп, сол әскери ғылымға сол бәрін дайындық жүргізіледі. 20 күні хабарлап, әскери ант қабылдауға дайындыққа жүргізілеміз. Енді әскери қызметшілер ант қабылдағаннан кейін кіші мамандарды даярлау бағдарламасы бойынша жауынгерлік оқуға кіріседі. Жарты жылдан соң олар танк маманы, байланысшы, атқыш әскери мамандықтарын алады. Және толыққанды отан қорғаушылармен ұйық тіресе бір сапқа тұратын болады. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының нөмірі 58-ші мектебінде кадет сыныбының оқушылары әскери қызметшілердің тұрмысы олардың қызметтерімен танысты. 12 мен 14 жас аралығындағы 200-ден астам жас сарбаз 52-859 әскери бөлімі базасында 2 күндік оқу далалық әскери жаттығу лагеріне қатысты. Жетінші сынып оқушысы Диас Адвахас әскери қызметкер болуды армандайды. Болашақ сарбаз патриоттық әндерді орындап, спортпен шұғылданғанды жақсы көреді. 2 жыл кадет сыныбында оқыған Диас оқуда үздік атанып, аға сержант мәртебесіне ие болған. Осы жетістіктерінің арқасында Балдәурен республикалық оқу сауықтыру орталығына барып, 20 күн демалып қайтқан. Онда әртүрлі сайыстарға қатысып, жүлделі орындардан көрінген. Болашақта мен әнші және әскери адам болғым келеді. 100% дайын. Өткені мұнда мен бірінші жыл ғана емеспін, қатарынан 3 жыл қатысып жатырмын, сондықтан барлығын білемін. Бұл жерде бізді спортқа, жаңағы төзімділікке, шыдамдылыққа барлығына үйретеді. Әскери адам өте тәртіпті, сабырлы, таза, білімді болуы қажет. Әскер адамның күнделікті өмірі ерте тұру, жаттығу жасау, сабақ оқу және норматив тапсыру. Осы режимде 2 күн бойы нөмір 58-ші мектебіндегі кадеттер сыныбының 215 оқушысы өмір сүрді. Мұндағы басты мақсат жас ұрпақтың санасына ұлттық құндылықтарды сіңіру, әскери қызметтің беделін арттыру. Осы арқылы отанға адал қызмет ететін ұрпақ тәрбиелеу болып табылады. 3 жыл қатарынан орталық өңірлік қолбасшылығы оқу далалық жаттығу алаңын ұсынып келеді. Онда жас сарбаз үшін барлық жағдай жасалынған. Сондай-ақ әскери бөлім қызметкерлері сабақта жүргізеді.
Мектепте үлкен жас патриоттық сенімді жоқ үлкен жұмыс тәрбиелік жүргізіледі. Ол бір жылдың арасында олар көмесіне оқу дайындықтынан әскери сабақтарынан дайындалған соң бүгінгі далалық мемтихан тапсырады. Күнділікті әскери палаткаларында ұйықтай демалады. Сонымен бәрі жоспарлары бойынша күн тәртібі бар. Таңертеңгі 6-да тұрғызу, таңертеңгі дене шынықтыру, күнділікті әскердегі өмірдігін сарбаздардың өмірдігін ешкі айырмашылығы болмайды. Әскери өмірдің тыныс тіршілігімен жіті танысқан жастар автомат түрлерімен, оның құрылысымен, ерекшеліктерімен танысып қана қоймай, жинап құрастыруды үйренді. Сондай оқушылардың әрқайсысы берілген сынақтарды тапсырып, бағаланатын болады. Әскери қызметшілер мен мұғалімдер мұндай сабақтар жастарға әскери патриоттық тәрбие беру үшін аса маңызды екенін жеткізді. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Қарағанды қаласы әкімінің кубогы үшін жасөспірімдер арасында баскетболдан ашық турнир бастау алды. Аталмыш жарыс Астана қаласының 20 жылдығына арналып отыр. Додаға 12 мен 13 жас аралығындағы жеткіншектер қатысуда. Ашылу салтанатында қала әкімінің орынбасары Асылбек Молдабаев пен спорт бөлімінің өкілдері қатысушыларға сәттілік тіледі. Ашық турнирде 6 команда өзара мықтыны анықтайтын болады. Олардың арасында Алматы қаласынан келген құрамада бар. Әр команда 3 кезең бойынша тартысқа түседі. Доданың басты мақсаты жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Қарағанды облысының және басқа да қалалар қатысуда. Олардың ішінде Алматы, Шахтинск, Балқаш, соның ішінде Осакаров ауданы бар. Және Қарағандыдан 2 команда қатысады. Жарыстың басты мақсаты ол бұқаралық спортпен айналысуды кеңінен тарату, дәріптеу. Сонымен қатар бүгінгі спорттық шара Астана қаласының 20 жылдығына арнайы өткізіліп отыр. Жарыс 2006 жылы туған жасөспірімдер арасында өткізіліп отыр. Ашылу салтанатында Осакаров ауданының командасы мен Абай құрамасы алғашқы ойын түрін көрсетті. Қос тарапта ширақ қимылда бір-біріне дес бермеді. Баскетбол маған тартысылығымен ұнайды. Мен баскетболға 3 жыл бойы қатыстым. Біз осы ойында жеңіспен қайтамыз деп ойлаймын. Ашық турнир 5 күнге жалғаспақ. Тартынды тартысы ойын өрнегін көрсен командалар кубок және дипломдармен, медальдармен, бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Алмас Мұсабеков, Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 29 мамыр күні Қарағанды қаласы мен облысымыздағы барлық емханаларда ашық есіктер күні өтеді. Шара барысында балалар дәрігерлері мен сала мамандары жұмыс жасайды. Ашық есік күні 1 маусым қарсаңында ұйымдастырылып отыр. Балаларды қорғау күніне орай және денсаулық мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында қолға алынған шараның басты мақсаты тұрғындардың денсаулығын салауатты өмір салтын насихаттау арқылы жақсарту, дені сау ұрпақты тәрбиелеу болып табылады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.